Бұл приложенияның басты беті. Төмен жүрсеңіз, неше түрлі товар көресіз. Алғашында сізге түсініксіз товарлар шығады, кейін сіздің интересіңізге байланысты товарлар шығатын болады. Бұл сайтта барлығы бар: сумка, аксессуар, ыдыс аяқ киім, мебель, электроника, косметика және тағы басқалар. Мына төменде тұрған бес иконкамен таныстыра кетейін. Бірінші тұрған осы главная страница. Екінші иконка бұл түрлі видеолар, прямой эфирлар болатын бөлім. Үшінші тұрған бұл категориялар бөлімі. Сол жақтағы жазуларды басу арқылы өзіңізге керекті категорияны таңдасаңыз болады. Төртінші иконка бұл продавецпен сөйлесу, яғни сообщение бөлімі. Өзіңізге келген смстерді, продавецпен сөйлескен диалогты осы жерден көрсеңіз болады. Бесінші иконка бұл мой профиль бөлімі. Заказға байланыстының барлығы осы жерде.